Опа, камера алып қойыпты ғой. 8-і күні ұйықтап қалыппын мен. Ештен кеш жақсы дейді. 9 марты мен құттықтайын деп жатырмын мен. 8 март өтіп кетті, а гүл әкелдім. Не подарок? Камера алып қойыпты мына жерге. Теріс қарап келейін. Ал, бисмилля. Міне, менің гүлім. Қандай подарок? Уху! Не мынау? Кетші, жаңағы не? Кактусқа времянкідегі? Хотя бір тюльпан алып келсең болады ғой. А? Бұл алоэ вера деген гүл. Алоэ вера деген гүл. Кетші. Бір әдемілеп көр, бұл күшті гүл. Қойшы, не мынау? Бұдан да, бұндай да сыйлық бола ма? Көр, әдемі. Қойшы, ана шын ба? А? Мә, өткенде естіп қойдым ба, әлде жұмысқа бір сотка керек деп жүрген болатын ғой. Мә, Galaxy A 17. Чехолмен еще, мә, жан. Рахмет. Қазір, тұра тұр, көрейік, шын ба, өтірік па, бұл да пранк болып шықпасын. Қане, шын ба? Ішінде бар ма? Сөзі сол. Бар Қосып екен. көр. Көрейік. Қосып. Мә, ана соткамның памяті жоқ болып жүрген. Көрдіңіз бе? Жақсы болды. Мынау гүлден де күшті сыйлық болды ғой, жан. А, күшті, күшті, рахмет, жан. Мә, достар, қараңыздар, 8 мартқа. Рахмет, жаным. Е, күшті, қуанып қалдым ғой. Мені қуантып жатсың, Аллам сені қуантсын, жаным. Өткеннен бері память жетпей жүрген айфонымның. Сол сотка керек, жұмыс сотка деп жүргенмін ғой. Соған маған пранк жасап алып келіпті. Құттықтап қойсаңыздар болады. Ну, чехолы. Кеше деген ренжіп жылаған болатын, хотя бы бір тюльпан бергенде ғой деп ше, қаншама видеолар көріп ше қыздардың. Мен де сөйтіп ренжіп салып қойғанмын ғой видеоны. Сол, оказывается, 8-і күні ұйықтап қалыпты. Бүгін енді ештен кеш жақсы деп алып келген ғой жігітім. Оған да рахмет чехолымен. Ә, рахмет, жан. Күшті чехол таңдапты ғой, қараңыздар. Қазір бұйырса енді жұмысқа кірісеміз.